Бастық паратқарына жұмыстын жалғастырат студияда Марал Байғыра қайырлы күн. Елордадағы Абу-Даби Плаза кешенінің қысқартуға іліккен жұмысшылары өтем ақалатын болды. Алайда айтулы көмек компанияның 400 емес тек 62 жұмысшысына ғана беріледі. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі мәлімдеді. Айта кетейік, кеше Абу-Даби Плаза кешенінің жұмысшылары Нұр Отан партиясы мен прокуратураға шағымданған болатын. Құрылысшылардың айтуынша, оларды басшылық себепсіз жұмыстан босатқан, тіпті өтемақы да төлеген жоқ дейді. Астана қаласының еңбек инспекторлары кеше онда болып, қызметкерлермен және жұмыс берушілермен сөйлесіп, тағы да бір жұмыс берушілерді, жұмыс істеген азаматтарға қолдарына осы жұмыстың біткенін туралы ақпаратты беру керек екенін жөнінде, екіншіден бір айлық еңбек ақысын компенсация түрде беру керек екенін жөнінде келісімге келді. Мәселені көтерген 62 ғана адам. Соны мен айтып отырғаным, сол 62 адамның әрбір айтқан сөзі ерекше. Біз олардың сұрақтарын, арыздарын бәрінен алдық, толық алдық. Не үшін кетіп отыр? Қандай маманы? Не істедің осы көшейін? Ертең қандай жұмыс істеуге деді? Қашан сен алдына осылай арыз қолды? Сен неге қоймадың, қол қоймадың? Соны бәрін біз жинадық та, мына іскерге тапсырдық. Қалалық еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Ермек Оспановтың айтуынша, құрылысшылар штаттан тыс жекедара келісімдер бойынша жалданып жұмыс істеген. Еңбек көлемінің азаюына байланысты қысқартуға ұшырағаны да сондықтан. Оның үстіне жұмысшыларды субмергендер алдын ала ескертпеуі мүмкін. Ал ескертілгендері белгіленген мерзімде жұмыстан босатылатыны туралы шартқа қол қоюдан бас тартқан, дейді қаланың бас инспекторы. Осы жағдайға қатысты арнайы құрылған жұмыс тобы мәселенің анық-қанығы алдағы аптада толық шешіледі деп сендіріп отыр. Айта кетейік, өткен жылы Абу-Даби Плаза құрылыс нысанында 3000-ға жуық шетелдік және 4000-нан астам қазақстандық қызметкер еңбек шарттарын аяқтап жұмыстан босатылды. Күн райының қолайсыздығынан Батыс Қазақстан облысында бірнеше оқыс оқиға тіркелді. Зеленов ауданында жылдамдығы 25 метрге дейін жеткен жел екі әлеуметтік нысанының жабын ұшырып әкетті. Белес ауылында білім ордасы шатырсыз қалса, Новинки ауылында мәдениет үйінің төбесі зақымдалды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қазір арнайы комиссия құрылып, келген шығынның көлемі анықталып жатыр. Сонда кеше кешкісін боранға байланысты Тасқала ауылының Ресейдің Саратов облысының шекарасына дейін көлік қозғалысына шектеу қойылды. Қазір жол ашық. Облыста күре жолдардың бойында 34 жылыту бекеті ұйымдастырылған. Барлық көліктерге шектеу қойылды. Бұл бойынша ақпарат SMS хабарлама арқылы тұрғындарға жеткізілді. Және осы тұрғындар айтарымыз, жаңағы ауа райының қолайсыздығынан жаңағы SMS хабарлама келген кезде, әсіресе жолдың жабылу жөнінде алыс жолға шықпау орын сұраймыз. Оңтүстік Қазақстан облысында биылғы жылы нұрлы жер бағдарламасы аясында 730 мың шаршы метр тұрғын үй салынады. Өткен жылы да дәл осыншама көлемдегі баспана қолданысқа берілген болатын. Оның 436 мың шаршы метрі көпқабатты болса, қалғаны жеке тұрғын үй. Мемлекеттік бағдарламаның шарапатын әсіресе жас отбасылар мен кезекте тұрған азаматтар көруде. Дәл қазір әріптесім Нұрбек Байбосын облыстағы тұрғын үй бағдарламаларының орындалуы барысын тікелей қосылымда жеткізетін болады. Қайырлы күн, Нұрбек, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Марал. Мезгіл қыс болғанымен біздің өңірде құрылыс қарқыны тоқтаған емес, қайта қарқын алған. Мына көп қабатты үйлер соның жемісі. Дегенмен де үйлер көптеп салынса да облыста 40-нан аса азамат үй кезегінде екендігін айта кеткен жөн. Әуелде нұрлы жол қарқын алып, нұрлы жер мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасына ұласқан шақта 721 мың шаршы метр құрайтын 7482 баспана ел игілігіне беріліпті. Яғни 7000-нан астам отбасы қоныс тойын тойлап қуанған. Ал биылғы жылда 730 мың шаршы метрде баспана салынып беріледі дейді. Оның ішінде Шымкенттің өзінде 65 үйден 31816 пәтер баспана кезегінделіге үлестірілмек, дейді облыстық құрылыс басқармасының басшысы Құттыбек Жамашев. Құттыбек Рахматұллаұлы, біздің өңірде мемлекеттік тұрғын үй мемлекет бағдарламасының жалпы іске асатын нақты жоспарларымен бөліссеңіз. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасымен облысымызда 225 тұрғын үйдің құрылысы барлық қаржыландыру көздерінен жүргізілуде. Бұл дегеніміз 914 мың шаршы метр, немесе 1299 пәтер. Биылғы 2018 жылы 730 мың шаршы метрді пайдалануға тапсыру көзделіп отыр. Оның
320 мыңы көп қабатты тұрғын үйлер болса, 430 мыңы жеке тұрғын үй құрылысы есебінен іске асырылады. Сонымен қатар көп қабатты тұрғын үйлер мен жеке тұрғын үйлер құрылысын инженерлік инфрақұрылым көздерімен қамтамасыз ету мақсатында 24 нысанның құрылысы жүргізілуде. Соның 13 нысаны биылғы жылы тапсырылып, 5500 пәтерлер мен жеке тұрғын үй құрылыстары инженерлік жүйелермен қамтылады. Рахмет тұшымды мәліметіңізге. Өткен жылы республика бойынша пайдалануға берілген тұрғын үйлердің 6,5% оңтүстік Қазақстан облысының еншісіне тиесілі болған екен. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда, яғни өсім бойынша біздің облыс елімізде баспана беру жағынан екінші орында иемденген. Бұл ақпарды біз жергілікті, яғни статистика департаментінен білдік. Алда елге берілетін баспана көп болсын деп тілейік. Марал, мендегі ақпарат тілегі осылай, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесім Нұрбек Байбосын. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгінде оңтүстік Қазақстан облысында қатты отынның 21 мың тоннадан астам қоры бар. Өңірге күнделікті орта есеппен 2,5 мың тонна көмір жеткізіледі. Жалпы жылу маусымында аймақтың тұтыну көлемі 1 миллион тоннаны құрайды. Осы уақытқа дейін облысқа әкелінген көмірдің 750 мың тоннасы тұрғындар қажеттілігіне жұмсалса, 250 мың тоннасы жылыжайларда пайдаланылған. Оңтүстік өңірге тұрмыстық шаруашылық көмір негізінен Қарағанды облысының Шұбаркөл және Павлодар облысының Майкөбе кеніштерінен жеткізіледі. Бүгінгі шейін тұрғын халықтардан немесе тұрмыстық шаруашылық жылыжайға қажетті жағдайында ешқандай көмір жетпеушілік деген наразылық болған жоқ. Және көмірдің бағасы да сол бір қалыпты. Бүгінгі таңға біз былтырғымен салыстырғанда 117% көп тасыдық көмірді. Күнделікті көмірлер облысқа келіп атады бүгінгі таңда. 300 вагон келатыр, 300 вагон дегеніміз 21 мың тонна көмір жолда келатыр. Соның 60 вагоны өзіміздің әделеңе түсіп атыр, қалғаны Жамбыл әделеңесінде осы жақын жерлерге келіп қалғандыр. Еліміздің азық-түлік қауіпсіздігі саласындағы техникалық регламенттер толыққанды сақталмайды. Соның салдарынан ішкі нарықты сапасыз өнімнен қорғау қиын. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Жауапты сала өкілдерінің айтуынша, сырттан келетін құс еті бірнеше рет мұздатылады. Оның үстіне салмағын көбейту үшін сан алуан сұйықтық қосылады. Сол сияқты нарыққа келетін сары май сапасы да сын көтермейді. Негізінде бір келі өнімге 22 литр сүт қосылу керек болса, бұл талап бүгінгі күнге дейін мүлде орындалмай келді. Айта кетейік, арнайы тәртіп пен дайындалатын өнімнің бір келісі 2750 теңгеге тең болуы тиіс. Ал біздің нарықта ең қымбат сары май бағасы 1900 теңгеге пара-пар, дейді жауапты сала өкілі. Яғни шетелдік өнімдер отандық өндіріске кері әсерін тигізіп қана қоймай, адам денсаулығына зор зардабын тигізуі мүмкін. Осы ретте түйткілдің түйінін тарқату үшін тамақ қауіпсіздігін бақылауды толығымен ауыл шаруашылығына жүктеу ұсынылды. Бүгінде бұл қызметті бірнеше мемлекеттік орган бірлесіп атқарады. Такая продукция снижает конкурентоспособность. Мұндай сапасыз өнімдерге бақылаудың аздығынан отандық товар өндірісі зардап шегіп отыр. Сапасыз әрі арзан өнім импортталғаннан кейін мемлекет тарапынан жергілікті кәсіпкерлерді қолдау жүйесі тиімсіз болып қалады. Сол себепті ауыл шаруашылығы министрлігін барлық тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін бақылау саласындағы бірыңғай орган ретінде белгілеу керек. Ондай тәжірибе Канада, Франция, Литва, АҚШ, Қытай секілді елдерде бар. Дегенмен премьер-министр бұл ұсынысқа бірден қолдау көрсетілмейтінін айтты. Тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін қадағалау міндетін бір органға тапсыру жайын жан-жақты зерделеу керек, деді Бақытжан Сағынтаев. Сондықтан үкімет мүшелеріне бақылау шараларының дұрыс жүргізілмеу себебін жіті тексеруді тапсырды. Евразиялық экономикалық одақ аясында бірыңғай ақпараттық жүйе құрылады. Жоба Қазақстандағы және одақ елдер арасындағы барлық процестерді автоматтандыруға және интеграциялауға бағытталған. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Инвестициялар және даму министрінің орынбасары Қайырбек Өскенбаевтың мәлімдеуінше, одаққа мүше мемлекеттер арасында құжат айналымы үздіксіз жүруі тиіс. Оны бір ізге түсіріп ретке келтіру үшін биыл арнайы электронды портал іске қосылмақ.
взаимный обмен должен идти постоянно. Құжат айналымы тоқтамауы қажет. Сондықтан біз бұл мәселеге ерекше көңіл бөліп отырмыз. Сондай-ақ назар аударатын тағы бір жайт – сертификаттардың жарамдылығы. Бұл да ескерілет. Жалпы Қазақстан аумағындағы өнімдердің барлығына қатаң бақылау керек. Тұтынушыда тауарды, не болмаса қызмет түрін, автоматты режимде көру мүмкіндігі болуы қажет. Міне, біз осында электронды форматты Қазақстанда жасауды жоспарлап отырмыз. Шетелден бірер ақпар. АКШ билігі Ирактағы әскерінің бір бөлігін Ауғанстанға көшіреді. Бұл туралы Пентагон өкілі Эрик Пехтен мәлімдеді. Әзірге қанша жауынгердің ауысатыны белгісіз. АКШ мұндай шешімді Ирак жері ланкестерден толық азат етілгеннен кейін қабылдады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтеріне қарағанда, Ирактағы қақтығыс тоқтағалы бері 3 миллионнан астам тұрғын ата-қонысына қайта оралған. Әсіресе Анбар, Найнава және Салехаддин провинцияларына келіп жатқандардың қарасы қалды. Еске сала кетейік, жергілікті жауынгерлер мен АКШ басқаратын коалиция Иракты ланкестерден азат ету операциясын 2015 жылы бастаған. 2017 жылдың 1990-да Ирактың премьер-министрі Хайдер Аль-Абади елдің содырлардан тазарған және соғыстың тоқтағанын хабарлады. Германияда жаңа үкімет жасақтау үшін коалиция құруға бағытталған саяси партиялар белгіленген уақытта бір байламға келе алмады. Сондықтан келіссөздер одан әрі жалғасады. Жергілікті арналардың хабарлауынша, Христиан демократиялық одағы мен Христиан социалистік одағы және Германияның социал-демократиялық партиясы арасында еңбек нарығы мен денсаулық сақтау саласы бойынша ортақ мәміле жоқ. Дегенмен тараптар бірқатар мәселе шешімін тауып, келіссөзде ілгерілеу болғанын айтып отыр. Еске сала кетек, Германияда парламент сайлау 2017 жылдың 42-гінде өтті. Нәтижесінде Ангела Меркельдің партиясы жаңа үкімет жасақтауға қажет дауыс жинай алмады. Сондықтан Германияның социал-демократиялық партиясымен үлкен одақ құруға мәжбүр болды. Біздің алдымызда талқылауды қажет ететін бірнеше мәселе бар. Ол тақырыптарда көз қарасымыз әр түрлі болып тұр. Сондықтан келіссөздердің уақытын ұзарттық. Қазір қаржылық мәселелер талқыланып жатыр. Көп замай ортақ шешім қабылдаймыз деп үміттенемін. АКШ-тың Венесуэла мұнайына эмбарго жариялау туралы бастамасы Латын Америкасындағы бұл елдің өнеркәсібін тұралата алмайды. Венесуэла президенті Николас Мадуро осылай деп жариялады. Оның мұндай мәлімдеме жасауына АКШ мемлекеттік хатшысының әрекеті себеп. Бұған дейін Рекс Тиллерсон Аргентинаға жасаған сапарында Ақ үйдің Венесуэла мұнайы мен өндірісіне эмбарго жариялауға ниетті екенін айтқан. Ескертетіні, бұл Құрама Штаттардың Венесуэлаға қарсы алғашқы әрекеті емес. Өткен жылдың тамызында АКШ президенті Дональд Трамп ресми Каракасқа қаржылық санкция жариялаған. Ол кезде Ақ үй басшысы америкалық компаниялардың Венесуэла үкіметіне тиесілі орындарын мен құнды қағаздар арқылы жұмыс істеуіне тыйым салған еді. АКШ-тың мемлекеттік хатшысы Рекс Тиллерсонның экстремистік ойларын естігеннен кейін одан одақтастарының өзі теріс айналып жатыр. Венесуэлаға ешкім де қоқан лоққы көрсете алмайды. Біз АКШ-тың ықпалында емеспіз. Қаласа эмбарго жариялай берсін. Әлемде бізден мұнай алып сауда жасағысы келетіндер көп. Американың Dow Jones Core индексі 1100-ден астам пунктке құлдырады. Соңғы бір тәулікте 4,5%-ға төмендеген. Бұл 2008 жылғы дағдарыстан кейінгі алғашқы жағдай. Сарапшылардың айтуынша, Core индексінің төмендеуіне инфляция деңгейі артады деген алып-қашпа әңгіме себеп. Өйткені елдің еңбек министрлігі америкалықтардың айлық табысының өскенін жариялады. Яғни табыс көбейсе, ақша жұмсауды артып, инфляцияның өсуі ғажап емес. Олай болмас үшін АКШ-тың орталық банкі пайыздық мөлшерлемені көтеру керек. Инвесторларды алаңдатқанда осы жағдай. Өйткені АКШ-та негізгі пайыздық мөлшерлеме жылына 2 реттен артық көтерілмейді. Айта кету керек, АКШ қор нарығындағы құлдырау Токионың қор биржасына да кері әсер етті. Жапондық Никейдің қор биржасы бірден 5%-ға төмендеген. Бұл соңғы 18 жыл ішіндегі бір реттік ең ірі құлдырау болып тіркелді. Қазақстандық тарап Грузияның кәмелетке толмағандар істері бойынша сот төрелігі саласындағы тәжірибесіне қызығушылық танытып отыр. Осы орайда біздің елдің делегациясы Тбилисиге барып, грузин әріптестерімен бірқатар жоғарғы деңгейдегі кездесулер өткізіп, сот жүйесі мен балалардың құқығын қорғаудың тиімді тәсілдерін зерделеді.
Тбилисиде қазақстандық делегация Грузияның кәмелетке толмағандар бойынша сот жүйесінің қызметімен танысты. Еліміздің мемлекеттік органдары мен Орталық Азияның халықаралық түрме реформасы атты үкіметтік емес ұйымның өкілдері. Мұндағы министрлікте түрме және балалар үйі секілді бірқатар мекемелердің жұмысын көрді. Грузияда кәмелетке толмағандарға қатысты Еуропалық одақ пен қауымдастық туралы келісім аясында құрылған прогрессивті амалдар бар. Қазақстандық әріптестерімізбен осы саладағы қазіргі заманғы проблемаларды талқыладық. Грузия мен басқа да елдердің тәжірибесі туралы пікір алмасып, маңызды халықаралық құжаттарда бекітілген және әлемде қолданылатын тәсілдермен таныстық. Грузияда кәмелетке толмағандарға қатысты сот төрелігінің кодексі 2015 жылы қабылданды. Бұл заң кәмелетке толмағандарды қылмыстық және әкімшілік қудалау жүйесін толығымен өзгерткен болатын. Содан бері 18 жасқа толмаған жасөспірімдерді түрмеге қамау тек өте ауыр қылмыс жасалғанда ғана қолданылады. Бұл қылмыскердің жауапкершіліктен қашпауы және қылмысты қайта жасамауы үшін қажет. Ал қалған жағдайда оларға жазаның жеңіл түрлері қарастырылған. Особое внимание было уделено опыту работы с детьми в трудной жизненной ситуации. Қылмысқа жақын тұратын балалармен жүргізілетін жұмыстарға ерекше көңіл бөлінген. Өйткені заңға қайшы келетін немесе қиын өмірлік жағдайға тап болған жасөспірімдерді дұрыс жолға салуға болады. Ол үшін оңалту және қоғамға бейімдеу бойынша арнайы бағдарламалар бар. Қазақстандық делегация сондай-ақ 13 бөліктен құралған балаларды күту және әлеуметтік оңалту жөніндегі Грузияның мемлекеттік бағдарламаларымен танысты. Олардың ішінде мүгедек жасөспірімдерге көмек көрсету, баланы отбасынан тыс жерлерде немесе отбасылық типтегі үйлерде тәрбиелеу, балалы аналарға сондай-ақ қараусыз қалған балаларға қамқорлық мәселелері бар. Айта кету керек, бұл бағдарламаларға 2017 жылы Біріккен ұлттар ұйымы ерекше назар аударып, жоғары бағалаған. Жансұлу Дүйсенәлі, Анастасия Ди, хабар 24, Грузия. Осы оңтүстік Кореяда өтетін қысқа олимпиада ойындарына Қарағанды облысынан 3 бірдей спортшы қатысады. Олардың барлығы да конькишілер. Араларындағы ең тәжірибелісі Екатерина Аидова. Байрақты бәсекеге осымен ол 3-ші рет қатысқалы отыр. Бұл жолы отандасымыз 3 түрлі қашықтықта бағын сынайды. 500, 1000 және 1500 метрде. Ал жас конькишілер Станислав Палкин мен Артем Крикуновтың бұл үлкен спорттағы алғашқы қадамы. Үкілеп жіберген үміткерлеріміздің үлкен олжамен оралуына тілектес боп, тақымын қысып отырғандардың бірі олардың алғашқы жаттықтырушысы Владимир Лазненко. Қазір ол конки мектебінде 120-ға жоқ баланы тәрбиелеп жатыр. Шәкірттері талай додаларда топ жарып жүр. Если поставить цель, егер спортшы алдына мақсат қойса, ол қайткен күнде биікті бағындырады. Бабымен қоса бағыда жанып жатқан шәкірттері маз емес. Олимпиада ойындары лотерея сияқты. Кейде сәттілік те керек. Екатеринаны кем дегенде алғашқы алтылықтан көреміз деп үміттенемін. Қазақстан құрамасы футзалдан Еуропа чемпионатының бас жүлдесіне бір табан жақындай түсті. Жерлестеріміз кезекті кездесуін Сербия аяқ топшыларына қарсы өткізген болатын. Тартысты өткен матч алғашқысының айқын басымдығымен аяқталды. Қорытынды есеп 3-1. Ұлттық құрама сапынан Серік Жаманқұлов, Рего Тайнан және Дуглас жуниорлар мергендігімен көзге түсті. Қазақстан құрамасының ендігі қарсыласы бүгін түнде белгілі болады. Астана уақытымен 2:00-де Испания мен Украина аяқ топшылары өзара мықтыны анықтайды. Ал жартылай финалдық кездесу 8 ақпанға жоспарланған. Оны хабар арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Айта кетейік, футзалдан биылғы құрлықтық дода Словенияда өтіп жатыр. Оған ең мықты деген 12 команда қатысуға мүмкіндік алды. Ал осының алдындағы Еуропа чемпионаты 2016 жылы өткен еді. Онда Қазақстан құрамасы қола жүлдегер атанды. Ал Таразда үстел теннисінен ел біріншілігі өтіп жатыр. Чемпионат жекелей және командалық бәсекелерден тұрады. Шараға Астана, Алматы қалалары және 14 облыстың кілі мықты спортшылары келді. Жалпы саны 160-қа жуық теннисші өзара үздікті анықтайды. Жеңгендері сәуір айында Швецияда өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғауға мүмкіндік алады. Жарыс 10 ақпанға дейін жалғасады. Айта кету керек, аталған шара Жамбыл жерінде тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Бүгін командалық бітсе, енді ертең жекелей басылады. Жекелесінде әркім өзінің өнерін қайсысы 1-2-3-4 алатын соған ойнайды. Одан кейін бал бізде жұптас ойнау бар. Одан кейін аралашып бар. Бұл жарыстың маңызы өте зор деп есептеймін. Осы жерден балдар өседі. Жас спортшылар мына өзінен үлкен жаңа ағаларын апайларын жеңіп тұрсын.
негізгі кейінгі жасыбақ жағдайында келеді. Мүнгі бар спорт ақпараттары осындай, келесі кездескенше сау болыңыз.